Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сіздермен Баха KZ каналы. Кешірім сұраймын, көптен бері видео шықпады, менде интернет болмады, сол себепті. Так, в общем, бүгін не істейміз? Біз бүгін модпен танысамыз. Мод, бұл күшті мод. Так, бұда біз жарқанат, яғни мынау не бар ғой? Аты не мынау? В общем, осы жарқанат дейді бізде. Жарқанат шығар аты. Так, қазір мынау не қылып көреміз, ұшып көреміз, мынау нені аралап шығамыз. Так, бұда секіретін бірінші басында не беріледі? Аты не еді әйтеуір? Әйтеуір не береді ғой әйтеуір. Так, мына тіп аралап, в общем, 15 секундтың ішінде аралап біттік қой. Бұл күшті болып, күшті мод. Маған өте қатты ұнады. Так, есікті ашамыз. Есікті ашуға болады бұда. Так, ей. Так, мұнда есік, тағы да есік, коридор, екінші этаж. В общем, осындай өте күшті, қызық мод еще. О, ар жаққа кетіп қалайық. Бәрі мұнда ешнәрсе жоқ қой. Ей, бүркітпін мен, бүркітпін. Так, в общем, осымен видео бітеді. А, жоқ, әлі емес. Әлі емес, бірінші сіздерге мен өз үйімді таныстырып кетейін. Ұшып барайықшы. Мұнда егіншілік бар. Мұнда қора, әр малдың несі. Өзін. Так, мыналарға жем беріп қояйықшы ешқандай. Так, былай не қылайық та? Так, қайсы біріне беремін мен? Ой. Не керек саған? Құрғыр. Кормить. Ой, блин. Құршы. Қарның ашып қалған ба? Екеуің бала туыңдарды. Так, кеттік үйге. Үйге. Так, видео түсіріліп жатыр ма? Иә. Менде видео тоқтап қалатын бір әдет болыпты. Так, мұны тез-тез түсіндіріп кетейін, қазір тоқтап қалса бекерге кетпей қалады. Так, мұнда есік, коридор. Так, ана жақта, мына жақта склад бар. Склад дегенде мынандай. Так, мұнда нелер бар? Заттар тұрады. Есік жауып қояйық. Ой. Так, мына. Так, мына телевизор көретін жер. Телевизор, мында кухня. Мында кухняға свет жетіспейді ғой. Светті мында қоя салайықшы. Аха, мында холодильник. Мынау ішінде бір нәрселер саламыз. Мында ана заттар, мынау кран. Бүйтіп қойған кранға ұқсайды. Мынау кран деп не қылып қоя салдым. Мынау пеш. Енді анау не бар ғой? Бір нәрселер пісіретін, мына верстак керек емес ол негізі. Так, мынау мусор. Егер мусор тастағыларыңыз келсе, бүйтесіздер. Болды, өзі кете береді ол. Бірақ мен алып қоя салайыншы. Так, мында телевизор. Телевизорды қосып өшіру. Так, мында шай ішетін жер. Бағана ғана кухнядан піскендерді әкеп. Осында шай ішеді, мына телевизор, как осы жерде көріп, ішіп отырады. Так, енді екінші этаж. Екінші этажда менің бөлмем бар. Енді толық бітпеген екінші этаж негізі. Так, мұнда не? Табиғат тамашалап, құстар, жарғанаттарды. Мұнда қазір көрсетіп кетемін, ар жақтағы мынау екеуі кіріп есік. Тағы мұнда не бар? Ауылды көру үшін. Так, мұнда темірлер мәшин қоршақ босаған. Мұнда, төбелесетін жерде картинкасы бар еді. Картинкасы өшіп кетті. Так, мына ана не бар ғой ана? Тас, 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 тас. Ой, бекер не қыппын ғой. Ей. Ой, блин. Уф, зорға кетірдік ау гряздарды. Так, в общем, төбелеседі. Кеттік енді мында. Бірінші өзім бөлмеммен таныстырып кетейін. Так, міне былай кіреміз мен бөлмеме. И мында нелер? Мынау телевизор, мына жерде отырып көруге болады. И мында жатып та көруге болады, ұйықтап. Так, бұнда менің заттарым тұрады, салып қоятын екі жақта. Мынандай гүл, әшейін мына кітап оқитын нем, кітап тұратындарым. Ал мынау екеуі ұйықтайтын кезде өйтіп өшіріп қоямын. Сонда өшіп қалады, қосатын кезде түртіп қалсаң қосылады. В общем, күшті істеп қойдым. Енді менде компьютер, пианино дейтіндер жоқ, оларды мына тамнан аламын. Осы тамға кіріп ойнаймын. Так, қазір көрсетіп кетейін. Ой, блин. Мен дауысын шығарып тастайын, ана өлең естілу үшін, иә. Так. Енді дауыс естіліп отқан шығар. Мына отырып тұрады да. Ой, блин. Мына мені тарта бергіш. Тартылмайды екен қазір. Мен не қылайын бір? Немен ойнауға болады екен? Палка. Блин, не болып қалды мынау не? Қазір ойнайтын не тауып алайын. Травалар не алып жүр? Ой, блин, не болып қалды, достар, түсінбей қалдым мен негізі бар ғой. Әлде қолмен ойнау керек пе екен? Мына әшейін бір стол бар. Так, ал лақтырып жіберейік та. Енді. А, бұл шығып жатыр. Так, бүйтіп отырып алып. Мына астындағы үш кнопка ғой. Дауысын шығарып қояйын. В общем, осындай күшті пианино істеп қойдым. Енді керемет деуге де болады. Мында кешірім сұраймын. Мында жүгіретін мына кнопканы басады. Мында не істеп қойған едім что-то. Так, рамка, рамка и кнопка. Былай қойып қойғам. Ой, в общем, істенбейді мынау. Әйтеуір жүгіреді, мына жерде компьютер ойнаймын. Мына бассам мынау не қылып кетіп жатыр. Көрдіңіздер ғой, өлең шығып кетеді. В общем, бүгін осы мод. Негізі модты көрсетемін деп үй таныстырып кеттім. Неше минут болды, өзі көріп қояйық. 5 минуттай болған шығар, иә? 8 минут болып кетті. В общем, достар, сау болыңыздар. Сіздермен болған Баха KZ. И жарғанат деймін. В общем, бүгін осындай мод. Күшті мод. Айбе, түр жаман оның. Қарасаңыздар көздерін. Жаман. В общем, бүгін осындай мод. Сау болыңыздар. Сіздермен болған Баха KZ. Мен атым Бақытбек. Амандықта жүздескенше.